талай дарабоздардың дүбірі қалған өскен ордада, ордадағы жалпы өр ұлдардың саны аз болған емес. Бүгінгі хабарымызда солардың бірі жайында толғаймыз. Ассалаумағалейкум. Армысыздар, қадірлі телекөрермендер, баршаңызға қайырлы күн тіледік. Маңғыстау арнасының тікелей эфирінде әдеттегідей сағат 12:00-де тікелей эфирде Орта толқын хабары өзінің жұмысын бастады. Құрметті көрермендер, сіздер үшін біздің бүгінгі тақырыбымыз мынау тарихқа, шежіреге толы тақырып болмақ. Өйткені бүгінгі біздің бағдарламамыздың басты кейіпкері десек те болады. Түйтақұлының текті тұқымы ұрпағы Темірхан Нығметұлы туралы естеліктер турасында керемет әңгіме шертетін боламыз. Өмірден өтсе де артында отты із қалдырған атпал азамат туралы сіз не білеміз, біз не білеміз, көз көргендер не дейді? Ендеше ортамыз толтырып келген қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Қаржаубай Римбайұлы, ақын шежіресі, шежіреші және қаламгер журналист ағаларымыз келіп отыр. Жәнібек Қожық, Мұрат Жетекбай. Студиямызға қош келдіңіздер. Әңгіменің әлқиссасында жалпы Темірхан Нығметұлының кім болғаны жайында және не үшін Түйтақұлының текті тұқымы дейміз, осы сөздердің байыбына жетейік ең алдымен. Осы туралы сөз басы. Құрметті замандастар, мына кез келген ұлт ұйытын уақытында бірінші Алла Тағаланың берген тілі, екінші имандылығы діні, үшінші сол имандылық негізінде қалыптасқан салт дәстүріне байланысты ұлт ұйысады. Сол ұлтымызды ұйытысқан азаматтардың бірі осы Маңғыстауда туып өскен Түйтақұл. Ол өз мезгілінде діни медреседе оқып, білімін алып, шатырқатын алып келгенде осы маңғыстаулық жидері жерінен халықты имандылыққа үйретуге мешіт медресе салуға бастамашы болып, бүкіл халық қостап қуаттап, сол уақыттағы жағдайға мүмкіндігіне қарай мешіт медресе салып, айналасындағы елдің бәрін имандылыққа үйретіп, тіліне, дініне, салт дәстүріне берік болып қалыптасуына бірден бір себеп болған Түйтақұл. Сол Түйтақұлының асыл ұрпағы бүгінгі тақырыбымызға себеп болып отқан Темірхан Түйтақұл ұрпағы. Яғни ар жағы негізі асылдан жаралған Темірхан иманды болғай. Енді Темірхан ағамыз сынау асылдың сынығы Түйтақұл деген кезінде талай жанды діни жағынан сауаттылығын ашқан өте білімді жандардың, білімді кісілердің бірі болғандығын барлығымызда білеміз. Енді осындай асылдың ұрпағы болған адам құр емес болатындығы белгілі. Жалпы Темірханды мынау 200-лік пен езілікке қарсы жаны қас, шыншылдықты жақсы көретін азамат болған деседі. Осы сөздер қаншалықты рас? Айтып отырмын. Көз көргендер. Енді алдымен сіздерге рахмет. Дәл бүгін Темірханның бүгін туған күні. Арамызда болғанда 65 жасқа толып жататын еді аяулы азаматымыз. Өмір дерегіне сәл тоқталып өтсек, ағамыз 12 жыл 1952 жылы Мары облысының Байрамалы ауданында Равнина деген қазақ Қарақұмның қадым қақ ортасында қазақ ауылда дүниеге келген. Ол жаққа Түйтақұлының ұрпағы қалай барып жүр десек, ода тарихтың аласат заманның дәуіт кезеңінің зардаптарымен әрине Түйтақұлының ұрпағына ол кезде діндарларға қудалау болғаны, содан бойтасалап ұрпақ таман қалу үшін сол жаққа барған қойғанбыз. Сол жақтан бірақ сол жақта қазақ мектебіне барып 1968 жылы ата мекеніне оралып осы шетпеде орта мектепті бітіреді. Одан соң Гурьевтегі Гурьев пединститутын тарих филология факультетін бітіріп 1973 жылы сонда аталарының ата мекені ата күлдігіне Қызан ауылында мектепте ұстаздық қызметпен айналысады. Бұл
1981 жылға дейін. Содан кейін 1981 жыл Жаңаөзен қаласына қоныс аударып, сол жақта Өзенмұнайгаз кен орнында көптеген жауапты қызметтер атқарған. Енді Жаңаөзендегі ол ағамыздың өмір бөлегін ақын ағамыз жақсы біледі. Yeah, өмір дерегінің дара тұстарына тоқталайық. Сөзді жалғасаңыз. Біз Темекен туралы көп нәрселер айтуға болады. Елдің азаматы, былай айтқанда қазақ 8 қырлы бір сырлы азамат дейді. Адам нәрді туған топырақтан тәрбиені, өскен ортасы мен ата-анасынан текті, ата-бабасынан келеді дейді. Сол тегі кешегі ақындардың, ишандардың шыққан ұрпақ қой қиыл заманда. Ол Темекенің ең бір турашылдығы, турашыл, өтірік дейтінді білмейтін, жалған сөйлеуді білмейтін, жағынуды, басқан нәрсені білмейтін, көп мақтанбайтын, өте салмақты. Біз Темекенің саясаттағы жолдастарының бірі болдық, інісі болдық. Былай айтқанда өмірдің ең соңғы үзіліп кеткен сәтіне дейін мен болдым қасында. Сондықтан да бұл үш өміз, үш ортасындағы Темекен өзем мұнайгазда мұнайшы болып, кәсіподақ болып, басқа болып жүргенде ақын ағамыз біледі. Одан кейінгі мынау Үшқиян, Олжа Пресс дейтін газеттерде болды, редактор болды, тілші болды. Сосын өзінің сол ізбасарлары, інісі жақсы ініміз Мұрат біледі. Одан кейінгі сол өмірінің соңғы сәттерінде біз ол кезде нағыз Ақжол дейтін партияның олыста төрағасы болдым. Сол кезде бізбен бірге жұмыс жасадық, екеуміз бір кабинетте. Сол кездерде ұзақ-ұзақ қызметтер жасадық, мәнді қызметтер жасадық. Сондай бір оқиғасы, оның өте бір қарапайымдылығы. Бір күні Темекен өте бір нәрсеге күйзеліп келді. Сол күйзеліп келгенде бір орында отырмай теңселіп, мына бөлмеге кіріп жүреді. Сосын мен де айттым Темекенге, жайлап өзім сөйлесіп көрейін. Бұл неге бұлай теңселіп жүр екен дегенімде, сонда Жәнібек деді, біз болған екенбіз, елден иман кеткен екен, адамгершілікте кеткен екен. Біздің ағайыншылығымыздың, біздің қазақшылығымыз тек қана тойда тілек айтуда ғана қалған екен. Не болды аға деп сүйдегенімде, кеше бір ағайын өмірден озды, ауыратын адам еді, далаға кетіп қалып, тауға келдік. Соның сүйегіне кіретін бір адам болған жоқ. Бәр айттық, шеттей берді. Сол кісіні өзім дәреттеп, өзім жуып, өзім кебіндеп, олдаға дайындап бердім. Сонда біздің тірі адамнан былай нетеміз, қайтыс болған адамды сондайға шығарылмайтын дәрежеге кетті. Бұл деген сөз оның кешегі түйтақындардан келе тұрған тектіліктің, қанлықтың бар ғой. Міне сондай белгісі. Бұдан да басқа оның өмірлері көп қой. Енді ол журналист жағын әкең біледі ғой. Қаламгерлік жағына тоқталайық. Тимахан, жалпы кім дегенде ол алдымен ұстаз. Содан кейін бұл ұлттың тілінің жанашыры және бір қыры кәсіби аудармашы болған кісі. Орыс тілінен қазақ тіліне ол мысалға өзен мұнайгаздың кезінде өндірістегі осы Ақтаудағы көптеген өндірістік мекемелердің, үлкен компаниялардың іс қағаздарын кәсіби деңгейде сапада қазақ тіліне аударған кісі. Оны бірақ ол кісі, ол еңбек еттім деп, ол еленбеген де шығар, кейбіреулер оның еңбегін пайдаланып та кетті, былайша айтқанда ол кісі қарапайымдылық сол тіл жанашыры болды. Содан кейін әуесқой шахматшы болған кісі. Бұл қырында көп адам біле бермеуі мүмкін. Осы күні кеше 8-ші желтоқсан күні қалалық осы Ақтаудағы оқушылар орталығында осы Темірхан Түйтеев атындағы алғашқы балалар арасында
бірінші ашық қалалық шахматтан турнир өтті. Енді бұл ағамызды азаматты есте қалдырудың бір үлкен бастамасы осы болды. Оған әрине өзің Темірхан ағамыздың жұбайы Оңай жеңгеміз бен қызы Жұмагүлдің жоқтаушылары солар болып бастама көтер, оны қалалық әкімдік спорт бөлімі оқушы орталығы қолдап, сонда үлкен бір керемет сауапты тамаша шара өтті, оған қатыстық. Бұл бір шахматшылық қырында, себебі бұл кісінің өзі шахматпен бала күннен әуестеніп, осы қалада бірнеше қалалық жарыстардың жеңімпазы болған, күннің ыстығында, суығында қарамай бір арманы болатын шахмат клубы ашылса деген. Сол бір арман аманатының бір орындалғаны болып деп рух риза болған шығар. Ал журналистік қырына келсек, 2000 жылы Үшқиян газеті ашылды. Сол кезден бастап ағамызды танысып жақын білдім. Ол кезде алғашқы кезінде бұл кісі өндірісте анау Батыс Қазақстанда Ақсайда өндірісте істеп жүріп, сол Батыс Қазақстандағы меншікті тілшіміздің қызметін атқарды. Кейін бірге келіп редакцияда бірге жұмыс жасадық 2000 жылдардан бастап. Сол кезден бастап бұл ағамыздың өзі журналист болғанда да екі тілде жазатын мықты журналист еді. Сауатты кәдімгі қазақ орыс тілдерінде бірдей. Ол қырын кейін Үшқияннан бірге жұмыс жасадық. Кейін 2005 жылдары осы аймақтық Олжа пресс деген газет ашып, сол басында ұйымдастырушы қолдаушыларымыздың бірі осы Демахан болды. Сол кезде қазақ орыс тілінде екі тілде басылым болды. Сол кезде бұл кісінің орыс тілінде қандай шебер кәсіби жазатындығы, өте сауаттылығы, солай бола тұра әңгімесіне сөзіне бірде бір орыс тілін қоспайды. Орыс тілін соншалықты білсе де ол ұлтының өзінің қадірлей білетіндігіне. Ұлтқа деген қадірлейсің. Иә, қарапайымдылығы, ол кісінің мінезі бірде бір орысша, сосын бірде бір боғаусыз естіп көрген жоқпын. Осы кісіні мен білгелі қатты бір кейігенден еткенде, ай, бұдан кәсіп болмас деп айтатын сөзі бар еді. Басқа ол мен артық сөз естімеппін. Кісілігі, бұл кісілердің енді реті келген жерде жалпы жақсы көретін ағаларымыз, сол кезде Үшқиянда бірге жұмыс жасаған, бүгінде ол кісі 70-ге толып отыр, ортамызда бар, қазір Жетібайда Мырзатай Болатов деген мықты ақын, сыншы, журналист. Сол кісінің де осы Тимаханмен сыйлас болып қатты қадірлей білген азамат. Сол кісінің енді ол осы жерде дүние жарық деген жақында таңдамалы жинақ жарық көрген, соның ішінде дәл осы Темірхан ағамызға арналған өтірікке бас ұрмай дейтін өлеңін оқып берейін. 2012 жылы жазылған өлең екен, 1990-да. Темірхан түйтенің рухына. Темірханым, сарнарым, көңілімде барнарым, үй қозғалса қозғалмас, білесің бе салмағын, көсем сөзге шалымды, жігіт еді жалынды, күмпіл деуді білмеген, сабырлыдан сабырлы, білімді еді дар еді, бір шежіре шал еді, түйтақұнның аруағын тірілтуге бар еді, әділетке жақ болды, кісілікке тақ болды, имам берді жаратқан, сәби дейін пәк болды, тапқанына тасынбай, мақтан сөйлеп шашылмай, сұлу өтті өмірден, өтірікке бас ұрмай. Жыр екен ғой Темірхан, ір екен ғой Темірхан, жан достарың сағынып, жүр екен ғой Темірхан деген солай айтқан бұл ағамызды қазір бәрімізде жақсы көрген тілеулес інілері сағынып жүрміз. Енді ол азаматтың кісілігі, жаңа айтып жатқан имандылығы, қарапайымдылығы, кәсіби шеберлігі туралы көп нәрсе айтуға болады. Мәселен, аға, енді мына ұлттың үні бола алған кезіндегі Үшқиянда қызмет етті деп жатырмыз. Мына қаламгерлік салада
өзінің өткір қозғай алған қандай тақырыптары болды? Осы айында тоқталсаңыз. Бұл кісінің барлық тақырыптарда қамтыды. Енді поэзияды мен білінбеген болмаса өлең жазғанын көрмеппін, бірақ жас кезінде мен мүмкін емес ол Темахан өлең жазбау. Бірақ басқа жанрлардың бәрінде ол саяси өзі демократ адам, кәдімгі ағартушы, ақ жүрек. Өткір мәселелері анау сайлау кезіндегі оқиғаларды бая Жаңаөзенде ночь проведенная в горакимате деп кәдімгі түнді таң атқанға шейін бірге жүріп санасып сол сайлау кезеңінен жазған репортажы бар еді орыс тілінде. Одан басқа тіл мәселесі ол енді өзінің кәдімгі бірінші мәселе. Сондай ақ адамгершілік, кісілік, мына күнделікті өмірдегі көрінетін кәдімгі өмірдің бояуы, болмысы туралы. Сосын осы 2006 жылы Балқан тауға барған ел деген кітап жарық көрген, сыртқа кезінде әртүрлі осы тағдыр мен нәубеттің салдарынан сыртқа ауып кеткен қазақтардың белгілі тұлғалары туралы деректер қамтылған. Сол кітапта бұл кісінің сары шағылдардың саз сарыны деген жазбасы бар еді. Сонда ол бүкіл сыртқа, анау кезеңде сыртқа кеткен қазақтың бүкіл арман мүддесі, сағынышын қайта елмен қауышқан соның барлық болмысын кәдімгі жүрек толқытатындай жеріне жеткізіп дейді ғой, жеткізген адам. Енді ол бір ғана Темаханның жеке өмірі емес, ол бүкіл бір қауым, елдің ажыраған, анау азып тозған, аштықтан өлген, анау шұбалған көштің, оның күні бүгінде елге оралып, елге елдің қосылған сол шағын жазбасының өзінде сол бүкіл елдің бір тарихи тұсты бейнелеп беретін сондай керемет суреткер қырын танимыз. Енді Темірхан ағамыздың мынау ана тілдің жанашыры екендігін, шыншылдықты жақсы көретін өткір тілді журналист болғандығын мінекей біліп отырмыз. Енді осындай мынау сөз еркіндігі, ойдың азаттығын қалыптастыруда өзі бір саналы түрде барған, соған үлес қосқан ағамыз. Енді осындай ағамыздан қандай шәкірттер білім алды? Журналист шәкірттеріміз бар ма қазіргі таңда? Мұрат аға, олардың бірі сізсіз. Иә. Yeah. Сізден бөлек. Сіз құралпы, сіз қатарлы. Енді бұл кезде айтсақ, сол үш қиянда істеп жүрген кезімізде жас тілшілер осы Сұлтанбек Құдайберген, оларды танисыз. Білеміз. Осы облыстық телевидениенің бас әнуар Бимағанбетті де мен осы ағамыздың алдын көрген шәкірттері санатында қоссам бөтен болмайды деп ойлаймын. Сондай ақ ол кезде иманды болсын Асқа Төлешов деген жігіт болды, жастайынан қайтыс болып кетті. Сол сияқты енді ал ұстаздығының оның алдын көрген шәкірттерін ол енді көптеп санады. Ол Қызанда да, Шетпеде де кешегі шахмат турнирі өткен ашылу салтанатына бір топ Шетпеден азаматтар келді. Азаматтарымыздың өзі алды. Қазір 60-ға келген азаматтар, олар да өздерінің ақ тілектерін айтып, соның ішінде оның шахматқа қаншама адамды баулығаны, олардың ортасынан белгілі шахматшылардың шыққаны, солай айтқан ол журналистикада да менің ойымша оның қазір менің шәкіртімін деп осы әрине ол партаға отырғызып оқытпаса да бұл кісінің тәлімін, өнегесін алған сол бірі өзіммін. Мысалы ол кісіні мен қадірлегенім, құрмет тұтқан соншалық ол бұндай адамдар сирек екен. Мен өмірде талай редакторларымыз да болды, әріптестеріміз де болды. Соның ішінде мен айрықша осы Темірхан ағамызды, Мырзатай Болатов ағаларымыздан қарапайымдылықты,
кеңдікті, кісілікті, тереңдікті, парасаттылықты үйрендім. Басқа да шәкірттері сондай жақсы қасиеттерін бойына сіңірді деп ойлаймын. Түсінікті, жалпы адамның асылдық адамгершілігінде дейді ғой. Ағалар, сіздерде сөзге қосып отырыңыздар. Мына естуімізше талапшыл кісі болған. Өзіне де өзгеге де. Қай жағынан қандай талаптары болды азаматтық тұрғыда? Енді Темекеңе мен Маңғыстау елі көпшілігі біледі. Мен көп жылдардан бері саясатта жүрдім. Соның ішінде оппозициялық бағытта жүрдік. 2006 жылдары бір бізде жұмыс жасайтын бір қыз бала бар еді. Ол тұрмысқа шықты да, Мықты Гүлбану деген. Соның орнына адам керек болды. Екі тілде жетік меңгеретін. Сосын көп адамдарға барамыз. Біздің партиямыздың атын естігеннен кейін, басқа неткеннен кейін қойшы бәлеге қаламыз деп, осы қалай деген жігіттерін ешкім тәуекел ете алмайды. Сөйтіп жүргенде сол Темекең бар, Темекеңе бардық. Темеке осындай талап бар. Шындық жазылу керек. Әрбір жазған сөзіңізге жауап беру керек. Үлкен қоғамдық мәселе осындай. Елдің мақалалары келеді, халық келеді біздерге көптеген. Соларға бір әңгіме айтып, жақсы пікір айтып отыратын адам керек. Сосын шындық болатын болса, әділеттілік болатын болса, мен қандай салаға болса да келемін деп келді. Сол бұл 2006 жылдың сол тамыз айлары мекен есімде солай болар. Содан сол Темекеңменен біргістедік. Сонда мен талай мақалалар жазып жүрмін. Бірақ мен орыс тілінде бірде мақала, бірде сөз жазып көрмеген адаммын. Сонда мен өмірімнің несі, мен мақала жазсам, бір кезде, келесі кезде бір орысша мен мақалаларым шығып атады, талданып атады, сөйтсем жаңа менің мақалаларымды орысша аударып, газеттерге де беріп те жібереді екен. Сол бізге түскен барлық мақалаларды өзі жөндеп, редактор болып, сөйтіп жаңағы көп нәрсені отырады. Қазіргі көтеріліп жүрген газ мәселесі 2006 жылдың соңғысында осындай таусылып алып атылатын газ болды, өшіретке тұрып-тұрып. Осындай мәселелерді көтерді. Сосын мынау дачының салынып атыр, сонда бір садақаға барғанымда тіпті таба алмадық деді. Барсақ ең соңын тапсақ бәрі тарап кеткен екен. Кәдімгі машиналар бір кіреді, кейін айналатын жер жоқ, осындай деп. Соны талдап мынау дейтін жақсы болмайды, ал көбейген сайын. Бұл қабатты үйлер салу керек, кеңіту керек араларын деген көптеген мәселелер көтерді. Сонымен бірге бір күні отыратты Темекең, менің бір Боранбай дейтін жолдасым бар, оның екі көзі көрмейді. Сонымен концертке апаруым керек деп сөйдейді. Сосын айтады, енді балдар бар емес пе, басқа деп айтады, жоқ енді ол ондай адамдарға барып тұру керек деп жаңағы кісі айтады. Сосын біз қапылып бір нәрселерді көріп, собайда эмоциямызбен келіп, жазып-жазып сайымызда Темеке осын жіберу керек десем, Темекең айтады, сәл қазір Жәнібек, таңертең ертең бір қарап жіберші осын деп сөйдейді. Соған, ой, қазір кетесің, дер кезінде айтылмаған шындықтың қадірі болмайды. Өтіп кеткеннен кейін ол дейтін, не ертең басқалар айтып жібереді, мынаны бас жіберейік деп сөйдеп отырсам. Суып қалған ет сияқты. Иә, сөйдесем, таңертең оқыдың ба дейді, оқып барасам, құдай айтылмасын, Темеке сау бол, жібермегенде жақсы болған екен. Мінәуір жер, мінәуір кісіге тиіп кеткен екен, мінәуірім дейтін, артық айтып жіберген екен ғой, кеше дұрыс емес екен, бәле қаларымыз екен деп сөйдейді. Сонда сабырлықпен Темекеңді ұстаз санайтын себебіміз, біз сондай сабырлық, салмақтылық, парасаттылық үйрендік. Содан кейін бізден де жаңа Нағыз Ақ Жол партиясы дейміз ғой, сонда бізден де есеп отчет беріп тұрады. Сонда біз көбінесе қазақша береміз, олар түсінбейтін еді. Сол Темекең бергеннен кейін Темекеңнен жаңа әлгілер бірде бір қате, бірде бір нәрсе таба алмай. Сондай. Сосын бір кездерде қандай мәселелер келетін болса да, ел келетін болса да, тығырықтан шығатын жолдарды айтып беріп отыратын еді. Енді ал өндіріс жақтарын ағамыз біледі ғой. Ал
өндіріс бетті енді бұл бұмынай маңғыстаулықтардың ен байлығы десек те болады. Рухани байлығы бір бөлек, ен байлығы бір бөлек, жер байлығы дегенде. Өндірістегі қатарластар ретінде. Қазақ еліне ортақ байлығымыз Алланың берген шексіз мұнай газының игеруде, өнеркәсіпте, өндірісте, оны көрлетуде, ол көз алдына бөлек мәселеде. Сол негізінен ұлтшылдық, ұлтын сүйушілік, талапшылдық, рухани өрлеуге, ұрпаққа үлгіне көлі із қалдыруға бірден бір себепкер азаматтың бірі осы Темірхан Түйте ақынның ұрпағы еді. Енді қысқаша айтып кетейін, сол 90-шы жылдары сол кездегі елбасымыздың елдік мақсат мұратқа бағдарлап отыруға халықтық демеу де қажет болды. Әлі де солай. Халықтық демеу, халықтық ұсыныс, тілек, ниет, іскерлік қажеттілік кезінде осы Маңғыстаудың бетке ұстар азаматы, бүкіл қазаққа белгілі парасатты жан иесі, парасат қоғамдық қозғалысының төрағасы Сайын Шапағатұлы Шапағатов Нәдірбайұлы деген азамат болды. Сол Сайын ағамыздың басшылығында Маңғыстау аймағының атын Ақтау Шевченкінің Ақтау аталуына, Новый өзеннің Жаңа өзен аталуына, Старый өзеннің Қызылсай аталуына, тағы да басқа ономастикалық бүкіл қазаққа тиісті жер атауларының барлығын өзгертуге соған ұсыныс тілек білдіріп, соның мүддеміздің, мақсатымыздың орындалуына үлес қосқан азаматтардың бірі осы Темірхан. Мысалға Ақтау атын талап етіп, ең бірінші Сайын Шапағатовтың ұйымдастыруымен, облыстық басшылардың келісімімен осы орталық алаңның бірінде митинг ұйымдастырылды. Оған тіпті Қазақстанның жер-жерінен ақын жазушылар келді. Мысалға оралдық Айсұлу Қадырбаева деген замандасымыз болды. Яғни сол ұлттың зиялы қауымдарының ынта ықыласымен осы еліміздің, жеріміздің ұлттық мүддеміз қорғалуына көп үлес қосқан азаматтың бірі Темірхан. Ол өндіріс саласында өндіріс көз алдына, сол өндірістің рухани жағынан өсіп өркендеуіне бірден бір қажетті зат біздің өндірістік оқулық, нұсқаулық кітаптарымыз. Және кез келген өндірістік сөздеріміздің орысша, шетелше, балама аттарының қазақша мән мағынасын ашатын және дәл беретін сөздік қорымызды байытып аудару. Жаңа азаматтарымыз айтып кетті, өзен мұнайгасы бойынша және соның ішінде скважиналарды күрделі жөндеу басқармасының жеке нұсқаулық кітаптарын, басқа да түрлі өндірістік аударма мәселелерінің барлығына күндіз түн демей, шаршамай, талмай өзінің ұлтшылдық қадір қасиетімен үлес қосқан азамат Темірхан Түтеев. Және ол қазақ тілі өз алдына имандылығымызды дамыту үшін ең бірінші өздерің білесіңдер әуелде кеңестік дәуірде қудаланғандығы, басқа қарабасынан басқа ешкімге насихат айтуға болмайтындығы, соның барлығы енді тәуелсіздік алғалы еркін ел болғаннан кейін кең жол ашылып, енді ашық насихаттауға кіріскен уақытта ең бірінші ораза ауызашарды беруді Жаңаөзенде бастады Маңғыстау бойынша. Енді әкіммен, билікпен бәрін келісуіміз келісіп, үйтігіп мұнайшы мәдениет сарайының қапталында қазіргі дулығаның орнында екі үйтігіп қызмет істеп жүрсек, бір уақытта қара кәсін шалбарлары, қара галстукпен ақ көйлек киілген 4-5 жігіт келіп, шамасы хабарсыздық қой. Мына шара не шара? Бұны кім ұйымдастырды? Кім рұқсат берді? Сосын бәрін түсіндіріп айттық. Біздің тәуелсіздігіміздің жемісі, жеңісі, іргетасы мықты болу үшін қазақ мемлекеттік тілімізді және біздің ұлтымыздың мықты рухани өсуі үшін Ханафи мазхабындағы дінімізді және сол дін негізінде қалыптасқан салт-дәстүрімізді насихаттау керек. Соның бірі мына ораза ауызашар. Бұл ұрпаққа үлгі болып ендігі жағында дамып кету үшін осындай шара ұйымдастырылып жатыр деп. Сондай түрлі ата-бабаның салт-дәстүрін жаңғырту болсын, діни мерекелік болсын, сондай ұйымдастыру шаралардың арасында
Темірхан бірге тізе қосып, бірге ұйымдастырушыларына атсалысқан азамат. Яғни, сегіз қырлы бір сырлығы өз алдына, біздің мекемеде, мысалға, өзі мұнайгаз системасына мұрындық болып, алғашқы шахматшылар үйірмесін ашып, мекемемізде мекеме ішілі өткізіп, одан жеңімпазды анықтап, өзі мұнайгазға ұсыныстырып, өзі мұнайгазда да өткіздіртіп, одан облыстық дәрежеде сайыстар өтіп, содан біздің мекемемізден де жүлде алған азаматтар бар. Мысалға Үмбет деген азамат қазір осы ақта отырады, сосын Жаңабай деген Құлжанов қазір зейнеткер ақсақал ағамыз, солардың барлығы сол шахматтан жеңімпаздар еді. Яғни осындай бір оңаша отырыс кездескенде оның шахматты ұйымдастырғанын спорттық мәдени түрлі халықтық мына рухани игілігі үшін істелетін істің барлығын қоғамдық орында болсын, жеке халықты тойсадағамызда болсын, өткенімізді еске алып, еңбегі сіңген азаматтарды насихаттау, ұрпаққа үлгі ету бәріміздің борышымыз деп, соның бірінде осы Темірханды еске алып отырамыз. Соның мысалға бір қысқаша айтқан уақытта бірінші отбасынан басталып, оны достары, пікірлес жолдастары, жұмыстастары қолдап қуаттап, оның ас садақасын беріліп атқан уақыттағы айтқан ой пікір сөзім. Ассалауму алейкум халқымыз, қабыл болға еске алу салтымыз, ел бірлігін берекесін тілеймін, абыроймен аман көсін жалпыңыз. Отбасында жан жолдасы жұбайы, Темірханның ару жары оңайы, Жұмагүл қыз, Наурызғали күйеуі еске алар ас садақа құдайы. 54-те жастай өтті Темірхан, елім үшін еңбек еткен ерім нар, жазмыш тағдыр өзгертуге амал жоқ, рухымен еске түсер есіл жан. Темірхан қандай еді, қандай еді, көңілі арайланған таңдай еді, өзгеге өз жүрегін бөліп берер, жігерлі жайсаң мінез жандай еді. Темірханның тәуелсіздік тілегі, елім дейтін елжірейтін жүрегі, Маңғыстаудың маңғаз ұлы түлегі, іззет иман ар намысы тірегі, рухымен ұлтын сүйген ұл еді, хаснар мінез Алла сүйген құл еді, алашымның азаматы нұр тегі ниетімен өнегесі гүлдеді деп, сол мына ұлтымызды ұйытуға ұлтшыл азаматтарымыздың үлгі өнегесін ұрпаққа үлгі ету жалғаса берсін. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы күн, армысыз. Ассалаумағалейкумдер. Уағалейкумассалам. Осындай керемет елін сүйген, жерін сүйген рухты азаматты еске алып керемет хабар ұйымдастырып отқандарыңызға көп-көп рахмет дегім келеді. Енді менің айтқым келгені, жалпы әрбір қазақ баласы осы Түймекең секілді еліне, тіліне жан ашитын, көзі ашық, елін сүйген азамат болып өссін деген тілегім бар. Осындай кісіні еске алғандарыңызға көп-көп рахмет тағы да. Рахмет. Естігендер, көз көргендер хабарымызға осылып үн қосып жатыр, сізге де алғыс білдіреміз. Енді мына өмірден өтсе де аз ғұмырда көп естелік қалдырған жан екен көрініп тұр. Бұл кісінің өмір жолын, өнегесін тек хабар арқылы емес, бұл өмірде де сіздер сияқты жандар дәріптеп жүр деп ойлаймыз. Енді мынау ол қандай әке болды отбасыда? Артында тұяғы қалды ма? Сол бақытта қозғалайық. Қандай дос болды енді осы турасында айтып отырсаңыз? Жеке адами қасиеттеріне тоқталайық. Енді барлық жақсы қасиеттер туралы айтып жатырмыз оған. Айта да береміз. Бұл кісінің өмір дерегі туралы, ол кісінің шығармашылығы туралы енді менің де көп ойында жүретін осы Темірхан марқұмның рухын риза қылатын біз не істендір алдық соңында қалған сыбасар інілері, әріптестері деп. Жақында жаңа айтқан қалалық шахматтан турнир өткенде отбасындағы оңай жеңгеміз бен қызы Жұмагүл күйеуі солар өздері сол кезде ауырып сырқап жүрсе де барын салып жүгіріп қолдап демеушілік жасап көтерді. Қуан, солармен бірге қуандым, мәз болдым менде.
толқылым ағамыз сіз қалмайтын осыны алдағы уақытта дәстүрлі турнирге айналса деп сол жерде Маңғыстау ауданында да бұл бастама жалғасын тапса деген жақсы тілектер айтылды. Сосын Тимахан жұбайы оңғай жеңгемізбен ақылдаса келіп бұл кісінің енді соңынан үлкен болсын, кіші болсын көлемі бір еңбек кітап жазу қажет ау деп бұл кісілерде өздерінің ойында жүрген сонымен қазір бұл кісі туралы сол кітаптың материалдары, деректер, мәліметтер жинақталып жатыр. Бұл кісі осында отырған ағаларымыз да өздерінің естеліктерін, жаңа айтылған әңгімелерін жазбаша түрде қатқа түсіріп берсе, болашақта ол осы болмысы бөлек азаматтың барлық жан-жақты қырын танытуға, ашық көрсетуге. Кітаптың өзі жарыққа шықса да қаншама жастарға үлгі боларлық керемет құнды дүние болар еді. Енді мынадан бері айтып жатырсыздар, ағамыз шахматты өте жақсы ойнаған екен, және де осы шахматты елімізде дамыту үшін әрмен қарай тырысып жүгірген адам екен, оның барлығында біліп отырмыз. Енді осы шахматтан байқауды дәстүрлі түрде жыл сайын өткізіп тұру үшін қандай да бір жұмыстар жасалып жатыр ма? Енді басы басталды ғой. Иә. Басталды, бірінші рет өтті. Ол енді қалалық жаңа айттық әкімдікте спорт бөлімі де қолдады. Негізінде бұл жерде бұл бастаудың қозғау салуға жаңа оңай жеңгеміз маған келіп ақылдасып хат жазып, облыс әкімінің атына облыс әкімі бұл мәселені қолдау жөнінде нұсқау беріп, сонымен қалалық әкімдік ары қарай ұйымдастыруға сеп болып осылай ашылды. Енді ол жыл сайынғы дәстүрлі турнир болады деп есептеймін. Себебі сол жерде оқушы орталығындағы әзірге сол шеңберде өтсе, енді бірақ қалалық болып, оған бірнеше қалалық аула клубтарының 50-ден астам бала қатысты. Соның ішінде мықты мықты осы қаладағы әзірге қаладағы соның ішінде жеңімпаз болғандардың арасында республикалық жарыстарға қатысып жүрген балаларымыз бар екенін білдік. Ең кішкентай анау 6 жастағы шахматшылар қатысты. Бұның өзі болашақта бұл спорт түрі де сол турнир арқылы Тимаханда болмысы сол шахматшы қара танылып түседі деп ойлаймын. Енді сосын биылғы турнирді оның отбасы демеушілік жасап оның жарыс өткізуде өзіндік шығыны болады ғой. Оны енді отбасы көтерді жартылай. Алдағы уақытта өзімізде үлесімізді қосамыз деп ойлаймын. Оны барлығы осы азы отырған азаматтар да қолдайды. Оны облыстық деңгейде және тұрақты мына ірі мұнай компанияларға мысалға жаңа өзі еңбек жолын бастап жандандырған өзен мұнай газдағы мекемелер қаржылай аз да болса қолдау көрсетсе, енді бұл тұрақты дәстүрлі іске асады деп ойлаймын. Оған сенімдіміз. Амандық болса бұйырса бұл жақсы азаматымыз сол арқылы турнир арқылы ол менің санасынан өшпейді деп ойлаймыз. Жаңғыра береді. Ол рух. Жас ұрпақтың арасында. Маңғыстау аймақтық дәрежеде өту үшін бірден бір ұсыныс. Енді көпшілік біледі ғой өзі. Жалпы бұл мәселені міне биыл қалалық болған болса, келесі жылғы мына мәдени спорттық бағдарламаға енгізіп, облыстық аймақтық бағдарламаға келесі жылы әрбір мектепішілік сыныптарда өтіп, мектептен жеңімпаз шығып, әр қала ауданның оқу, білім, мәдениет, денсаулық саласы және өндіріс орындарындағы, жұмыс орындардағы, ұжымдардағы жеңімпаздар анықталып, қалалық аудандық болып өтіп, қалалық аудандықтан жеңімпаздар анықталып, облыстық қорытындыға келіп, сол жерде осындай іс шара өтсе, бұл ұрпағымыздың ойлау қабілетін дамытуға, шахмат спортын дамытуға да мол үлес болар еді. Мұны енді әрине бірінші алла жолына шыға, екінші билік иелеріміз, аймақтық, қалалық, аудандық басшыларымызда қолдап, өндіріс, өнеркәсіп орындарымызда сол өз үлестерін қосып, демеушілік білдіріп, өз дәрежесіне өтеді деген
ойдамыз. Манадан бер енді мына ағамыздың сан түрлі қырлары айтылып жатыр. Журналист екендігі және шындықты байрақ еткен азаматымыздың бір екендігі және де мынау шахмат деген бұл тұрған математика. Сондықтан математика есеп қисапқа да өте жақсы екендігі, орыс тіліне жақсы екендігі сан түрлі қырлар айтылып жатыр. 8 қырлы бір сырлы азамат болғандығына көзіміз жетіп отыр. Енді тағы да айтылмай қалған ел білмеген қандай қыры болып еді үлгіларлықтай жастарымыз. Енді мына Алла Тағаланың беретін дарыны ақындық деген. Сол бірақ сол ақындық 1% Алланың берген дарыны болса, қалғаны өскен орта жанашыр жангөр кеңесшілердің кеңесімен дамиды. Соның бірі менің ұжымдасым есебінде Темірхан бір күні әзілдеп айтты. Енді мына ресми мекеменің өзі біз айтудан көрі қарапайым жұмысшы сіздер айтқаныңыз тиімді болады деп. Сөйтіп столовая асхана бұл не деген масқара деп соны жаңағы соның аударылып әзілмен столовая болмай біздің 100% қазақ ұжымымызда асхана болуын жазып оны еске қыстырып кетіп жұмысшыларымды қайрап салғандықтың себебімен. Сосын соның ізінен сол столоваямыз асхана болып басқа да түрлі мына мекеменің аттары өндірістік құрал аспаптардың аудармасы барлығы осы Темірханның сол ұсынысымен оның соның ұйымдастырушылық қабілетімен іске асты. Және кез келген тақырыпқа кез келген енді әр күнімізде мереке ғой, соның барлығын уақытында іске алып, ай қареке саған Құдайдың берген ақындығы қазақ тілге мүше бол деп неге бір үндеу тастамайсың? Мұсылмандық жаңа бір қозғалып жатыр, мешіт медресе салайық, ол үшін бір үндеу жасайшы дегенде, әуелі былай деп айтсам бола ма деп бастадым да ізінде сол Темірханның және Темірхан сияқты ағаларымыздың замандастарымыздың кеңесімен айтқан сөзіміз бісмілла сөз бастайын Аллатынан шапағат мейірім бол деп таныған Алла бір Құран үшін деп Мұхаммедтің ақ жолын ұстануға ел шақырамын деп және бір ретінде айтты махамбеттер өтті, енді осы дәуірдің махамбетін біз көргіміз келеді. Осы біздің кешегі отарлау саясатының қырсығынан езілген еліміз тәуелсіздік алғанда сол сілкініп бір айтатын ой мынандай мынандай болса, махамбет келді деп неге бір сөз жазбайсың? Жақсы темаға онда ертең әкелемін деп сол ертесіне келіп сөйлесіп не жаңалық не әкелдің деді. Сосын махамбетке еліктеп көңілім толқып желікпек ота өлеңім менің от болып көңілдің тоңын ерітпек деп алып тоқырауды тоздырмай қазақтың тілін қоздырмай шетке кеткен қазағын қайта елге қондырмай қазақтың қамын ойламас дұшпанның гүлін солдырмай елдігімді сақтатып ұлт үмітін ақтатып ұл қызымды адалдан тәрбиелеп баптатып өз билігі өзінде дербестікті жақтатып іштегі жүрген көрман тілекті кәміл болдырмай азаматтар күтер ме күтумен өтсе өмірім қазақтың ісі бітер ме деді. Ұшып тұрып қолымнан алып құшақтап, ал енді қаламың мұқалмасын, кеңесімізге құлақ қойғаныңа және оны тіліңнен өлең қылып өргеніңе деп алғыс білдірген. Яғни осы Темірхан және Темірхан сияқты елдің зиялы азаматтарының кеңесінің арқасында осындай абыройға жеттік. Яғни кез келген уақытта түрлі сан салаға ақыл кеңесін және ісін көрсеткен елдің есіндегі азамат. Бір адамның, ол адамның өмірі бір тарих, бір дастан. Оны жырлау үшін ұзақта керек уақыт. Дегенмен бізге берілген хабардың уақытта тәмамдалып тұр. Түйін сөз, қысқа нұсқа ой пікірлеріңіз. Темекеңді еске алып жатқанына осы Маңғыстау телеарнасына азаматтарына, басшыларына көп-көп рахмет айтамыз. Осы хабарды тыңдап отырған, уақыттарын қарап отырған көрермендерге де рахметіміз зор. Бұл кісі жастарға үлгі өнеге беретін. Тарихы мол, сондай кісі. Мен айттым 2007 жылы сол Наурызда
сол бір апайымыз болған, жақсы күлдіген. Сол үйіне қонаққа шақырып,